Елімізде карантин жарияланғаннан бері той жасауға тыйым салынғанымен, кейбір азаматтар бұл талаптарды орындамай отыр. 23-ші 42 күні Шымкент қаласының коммунизм бөлімшесіндегі тойханалардың бірінде қыз ұзату рәсімі өтіп жатқандығы анықталды. Бұл дерек бойынша Абай аудандық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасы шұғыл мониторинг жүргізу шараларын қабылдап, жиын өткізуге рұқсат бергені үшін мейрамхана иесіне әкімшілік хаттама толтырды. Қане, арызын көрсе, кім арыз жазды? Көрсетші көрейін мен. Кім айтты арыз деп сізге? Онда немене келді? Жоқ, біреу айтты ма не? Жоқ, сен жеке кәсіп көрген, немене басып кіресің келді? Мобильный топ бұл. Мобильный топ. Мобильный топ. Любой вопрос көтерді. Ау, тұра, әкімшілік. Кім керек? ДПС-ке барды. Мобильный топ. Қазақ тойшыл қауым дегенімізбен еліміздегі карантиндік шектеулерге қарамастан қаладағы мейрамханалардың бірінде жиын тойлар жасырын түрде жасалып жатыр. Той иелері бас қосуға 30-дан астам адам шақырған. Қонақтардың ешбірі бетперде тақпаған, арақашықтық туралы айтудың өзі артық. Бұл өрескел тәртіп бұзушылық келген адамдарға вирус шығу қаупін тудырады. Рейд кезінде мобильді топ бірнеше тойдың үстінен түсіп, нәтижесінде той тоқтатылды. Жалпы Абай ауданы бойынша карантин талаптарын сақтамаған нысандар саны 192. Оның ішінде 425-ші бабының бірінші тармағы бойынша 122 әкімшілік іс бойынша 1 миллион теңге айыппұлдар салынған. Мен бұл кісілерден кешірім сұрадым, мен білген жоқпын бұны. Бұндай болатын телевизорден естігесін 50 адамға дейін той жиын өткізе беруге болады деген екен істедім. Кешірім сұрап жатырмын бағанан бері бұл кісілерден. Келген кезде айтып түсіндірді, түсінігім бар жігітпін, түсіндім, енді қайталамаймын. Бізде Шымкент қаласы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 7-ші 42-те 2020 жылы шыққан 36-шы қаулысы, одан кейін 13-ші 42-те шыққан 37-ші қаулысы, 38-ші қаулыларында Шымкент қаласындағы аумағында карантин режимінің және шектеу шараларын ұзарту туралы қаулысының талаптарын біз орындау бойынша қазір мобильді топ мониторинг жүргізуде. Осы мониторинг жүргізу барысында осы қаланың Шымкент қаласының бас мемлекеттік санитар дәрігерінің талаптарының бұзып жатқан жеке кәсіпкерлерді біз анықтап қазір осы тойдың үстіне шығып соның үшін біз қазір әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырдық. Еске алу, туған күн, той, қыз ұзату, үйлену іс-шараларына тыйым салынсын деп жазылған. Тойханаларға рұқсат жоқ. Жиын, семинар, конференция ешнәрсе өткізуге рұқсат әлі берілген жоқ карантин режимі кезінде. Ал кафелерге 30-50 адамға дейін қоғамдық тамақтану орындарына кіріп тамақтануға рұқсат етілген. Шымкент қаласы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 36-шы қаулысы бойынша тек 50 адамға дейін қоғамдық тамақтанатын орындарға ғана рұқсат етілгендігі айтылған болатын. Ал үйлену той, туған күн, бесік той және тағы басқа мерекелік жиындардың өткізілуіне тыйым салынған. Бұл шаралар індеттің таралу қаупін төмендету үшін қажет. Салтанат Рүстембек, Нұрғиса Алтынбай, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.